өңірдің қаржы нарығындағы ахуалы тұрақты осылай деген ұлттық банк директоры евгений шаригин брифинг өткізіп нарықтың жай күйін журналистерге баяндап берді 2016 жылдың шілде айынан бүгінге дейін инфляция деңгейі елімізде 3 рет төмендеді ал аймақта екі есеге кеміді қазіргі көрсеткіш 67 жеті құраса 2020 жылдан бастап төрт пайыздан төмендету көзделуде одан соң отандық банк ішкі нарықтағы ақша құнының негізгі көрсеткіші базалық мөлшерлемені азайтуға мықтап кірісті валюталық нарықтың оныншы мамырдағы жағдайына сәйкес теңгенің нарықтық бағамы 011 пайызға төмендесе айырбастау 1,41 пайызға жоғарылаған мұнымен қоса жиында ұлттық қаржы ұйымы қаржыландырып отырған бағдарламалар жайы сөз болды ең бастысы ипотекалық несиені қайта қаржыландыру бағдарламасы ілкімді жобаға 130 миллиард теңге бөлініп 23 үш мың отбасының жалғыз баспаналарын сақтап қалуына сеп болды сондай ақ еліміздегі бас қаржы құрылымы банк секторларын сауықтыруды да жай күйі жүйеленді қалпына келтіру бағдарламасы аясында бес екінші деңгейлі банктер атап айтар болсақ Евразиялық банк атф банкі Сесна банкі банк центр кредит және банк рбк ны қаржыландыруға атсалысқан в исключения повторения негативной банковской практики по выдаче невозвратных займов в будущем болашақта қайтарымсыз займдарды беру бойынша банктік жағымсыз тәжірибенің қайталауның болдырмау мақсатында ұлттық банк қадағалау мандатын күшейту бағытында түзету жобаларын құрастырды екінші деңгейлі қаржы орталықтарының активті және пассивті операцияларын тоқтатуға алдын алуға бағдарланған бұл жүйе ұлттық банктің қадағалау өкілеттілігін арттырмай дегенмен тәуекелге бару құлдырамауға септігін тигізбек сонымен қатар қаржы ұйымы валюталық реттеу және валюталық бақылау туралы жаңа заң жобасын әзірлеген болатын тиімдісі сол валюталық заңнамаға қазіргі ахуалға сай өзгерістер енгізіліп бақылау тиімділігі артып елден ақшаның әкетілуіне қарсы іс қимыл